Армысыздар, назарларыңызда информ бюро жаңалықтары, студияда мен Мақсат Толықбай. Ал мен бүгінгі күннің маңызды оқиғаларына қысқаша тоқталып өтсек. Қарағанды облысында тағы да ұшақ құлады. Бұл жолғы апат неден? Әуе кемесінің ішінде қанша адам болған? Депутаттардың ішетін арағы мен қымбат темекісі үшін айына қанша миллион теңге жұмсалады? Оны неге халықтың төлеуі тиіс? Қостанай облысында 7 адамның өмірін алған жан түршігерлік көлік апатының себебі қандай? Қаза тапқандардың арасында қанша бала бар? Қарағанды облысында тағы да ұшақ құлады. Кеше кешкісін сағат 7-лер шамасында Вильга маркалы жекеменшік ұшақ көкке көтеріліп үлгермесінен аударылған. Төтенше жағдай салдарынан 4 адам жарақат алды. Бүгінде тосын жайттың себеп салдары анықталып жатыр. Сәтсіздікке ұшыраған әуе көлігі тіпті көкке көтеріліп үлгермеген, алаңнан сәл көтеріліп жылдамдықты арттыра бергенде аударылып түскен. Ұшақты басқарған ұшқыш 53 жаста болса, оның қасындағы жолаушылардың жас мөлшері 23 пен 26 жас аралықтары. Зардап шеккендер бас ми жарақаттары мен түрлі дене жарақаттарын алған. Бір науқастанушы нейрохирургия бөлімінде, екеуі жарақаттану бөлімінде ем алуда. Бір науқасты өзінің сұранысы бойынша Қарағандыдағы облыстық медицина орталығына жібердік. Зардап шеккендер тілшілермен сұхбаттасуды жөн көрмеді. Дәрігерлердің мәліметінше олардың өміріне қауіп төніп тұрған жоқ. Владелец данного судна. Ұшқыш Виктор Мазел сол ұшақтың иесі болып табылады. Бүгінгі күнде ұшақ иесінің көкке көтерілуі үшін тиісті орындардан рұқсат алмағаны анықталды. Әкімшіліктің мәліметінше төтенше жағдай болған ұшыру алаңы бүгінде ессіз көрінеді. Бейресми ақпарат бойынша сол маңдағы шағын спорттық ұшақтары бар шаруа қожалығы ниет білдіргендерді ақылы түрде көкке самғататын болған. Бүгінде төтенше жағдайға байланысты қылмыстық іс қозғалған. Апаттың себеп салдары анықталу үстінде. Көлік және коммуникация министрлігінен арнайы комиссия да келмекші. Арайлым Сатыбалдықызы Ирина Нинашева 31-ші арна Қарағандыдан. Ал Қостанай облысында 7 адамның өмірін алған жан түршігерлік жол көлік апаты болды. Қайғылы оқиға күндізгі сағат 3-4 шамасында Денисовка Жетіқара тас жолында екі жеңіл көліктің соқтығысуынан болған. Шевроле темір тұлпарының тізгіне ие бола алмай қалған әйел қарсы бағытқа шығып кетіп Мерседеске соғылады. Машинаның техникалық жағдайына байланысты және өзге де сараптамалар тағайындалып, қылмыстық іс қозғалды. Артынан белгілі болғандай Шевроле маркалы көлікте Челябіден келе жатқан ерлі зайыптылар мен олардың екі егіз ұлдар отырған. Ал Мерседестің рөлінде екі Бастұз қаласының отбасылық жұбы мен екі баласы бар 27 жастағы келіншек отырған. В результате данного происшествия 7 человек. 7 адам бақилық болды, тағы 2 бала жақын маңдағы ауруханаға жеткізілген. Біреу облыстық балалар ауруханасына жіберілді. Сол жерде бірнеше мәрте ота жасалды. Қазақстанда ес ауысқандар мен нашақорлар көлік жүргізіп қару ұстап жүр. Өйткені жауапты мамандар рұқсат қағаздарын оңды-солды таратып, саң талаптарын белден басқан. Бұл сорақылықты қаржы полициясы енді ғана анықтап отыр. Тек соңғы 3 жылда жүк арулары орталығында есепте тұрған 2000-ға жуық адамға жүргізуші куәлігі емін еркін беріліпті. Бұдан да сорақысы есірткінің уына аталған 61 нашақорға қару ұстап оларды сақтауға рұқсат етіліпті. Таныс тамыр арқылы жүргізуші куәлігін алып қару асынғандар арасында созылмалы және ауыр дертке шалдыққандар да бар екен. Осы жайттерге байланысты 25 қылмыстық іс қозғалып тергеу жұмыстары жүргізілуде. Қаржы полициясының осы деректерін прокуратура растаса оңды-солды заңсыз атылған жүргізуші куәліктері мен рұқсат қағаздарының күштері жойылмақ. Куәліктер мен рұқсатнама алған тұлғалардың ішінде шизофрения, шизоаффективтік психоздар, созылмалы және ауыр сандырақ бұзулар сияқты ауыр диагноздар қойылған тұлғалар да бар. Ал Ресей зымыраны құлаған Байқоңыр аумағында тұратын халық ол кептелден жаппай ауырып жатыр. Қызылорда облысына арнайы барып қайтқан қоғам қайраткері Мұхтар Тайжан жергілікті тұрғындардың әлеуметтік ахуалы да төмен екенін айтады. Қарыш айлағына жақын маңда тұратын Төретам, Қазалы ауыл тұрғындары ол отынның түрлі аурулардан асқынып кеткенін айтады. Әсіресе мұрнынан қан кетіп лоқсып ауыратындар, түсі түсетіндер мен онкологиялық кеселге шалдыққандар артқан. Тіпті осыған дейін құлаған зымырандардың салдарынан екі басты мал төлдеп, төрт түліктің ішек қарны іріп кетуіне елдің еті өліп кеткен. Ең сорақысы Ресей тарапы мен біздің билік жағынан да жұртқа ешқандай тексеру жүргізіліп, көмек көрсетілмеген. Дегенмен жергілікті жұрт нанын тауып жеп отырған Байқоңырдың жабылуына қарсы, араларында апатты аймақтан көшуге әзірленіп жатқандар да бар. Кептеуге қатаң түрде тыйым салыну керек.
Өйткені дүние жүзінде бұл отын пайдаланбайды екен. Өйткені өте зиянды. Жалпы әлеуметтік ахуал Байқоңырда нашар. Ал 10 жылға сотталған кедендік бақылау комитетінің бұрынғы басшысы Серік Баймағамбетовке қатысты бүгін Астана қалалық сотында апелляциялық шағым қаралды. Екі шенеуінік қылмыстық істің тергеу барысымен аудандық соттың шешімі ешқандай заңдылыққа сыймайды деп отыр. Серік Баймағамбетов былтырғы жылы 5 ақпанда тұтқындалып, биыл 8 қаңтарда 10 жылға бас бостандығынан айырылған еді. Оған лауазымды қызметін асыра пайдаланды және 80 мың ақш доллар көлемінде пара алды деген айып тағылған. Тергеу құжаты бойынша екі төраға осындай ірі көлемдегі қаржыға бір облыстағы кедендік басқарма бастығының лауазымын саудаға салған. Бір қызығы, аудандық сот отырысы кезінде екі төраға теріс ақпарат таратты деп тілшілерге ренжіп, олардың сот отырысына қатысуына қарсылық білдірген еді. Ал бүгін Серік Баймағамбетов сол жақтағы сотта көрі он жағындағы тілшілерге көбірек мойын бұрып сөйледі. Айыпталушының 4-5 шағымын қанағаттандырған судья сот отырысын 11 шілдеге шегерді. Егер мен күнәлі болсам, кеңсеме заңсыз қойылған тыңдау құралдарының көзін құртып жіберер едім. Ал мен өзім қызметтік хат жазып жүріп, оны құзырлы орындарға тапсырдым және осы жағдайды анықтауға шағым түсірдім. Ақырында өзім күнәлі болып қалдым. Бұл енді еш ақылға сыймайды. Ал ораза қарсаңында Қазақстан Республикасы парламентінің шаруашылық басқармасының асханасы депутаттар тамақ ішетін асханаға кемі 21 жыл сақталған әр қайсы 50 мың теңге тұратын виски мен 550 бөтелке қымбат арақ шарап керек деп тапсырыс берген. Анау-мынау арақ ішкісі келмейтін халық қалаулыларын тапсырысы шамамен 1 миллион 220 мың теңгені құрап отыр. Мемлекеттік сатып алу порталына жарияланған тапсырысты Daily News сайты хабарлап отыр. Жарнамада сондай-ақ депутаттарға сақталу мерзімі 3 жылдан кем емес жеңіл желпі шарап та керек деген. Асхана 20 бөтелкенің әрқайсын 40 мың теңгеден сатып алмақша. Одан бөлек халық қалауларының тіске басу үшін ең қымбат шоколадтар мен 3 мың қорап сағыз, 14 мың қорап темекі сатып алғалы жатыр дейді. Бұған 7 миллион теңге жұмсалады дейді Daily News сайты. Ал Семейде сүйгенін қайтаруды көздеген бойжеткен өзін өзі ұрлап тәртіп сақшыларын аяғынан тік тұрғызды. Алдын ала жоспарланған іс бойынша тіпті өз өзін әдейі ұрғызған екен. Села на колени и попросила ударить ее по спине, потому что если вдруг она, как бы, ее родители напишут заявление, то ей просто на слово не поверят, потому что ее избили. Танысының көмегімен киімін жыртып, өзін ұрғызған қыз тәртіп сақшыларының алдына келгенде, өзін белгісіз үш жігіттің күштеп көлік отырғызып, қала сыртына апарып, тонаған кейін дәрімен ұйықтатып тастаған ойынан шығарып айтып береді. Түсініктемеден соң болмаған ұрыларды іздеуге құзырлы органдардың 10 көлігімен жедел тергеу тобы жұмылдырылады. Ал қыздың бұл әрекеті жігіттің көңілін аудармаған. Енді өзін өзі ұрған қыз 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қазіргі таңда бұл азамат үстінен Қазақстан қылмыстық кодексінің 325-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ал Астанадан Бурабайға қатынау жеңілдей түсті. Бұдан былай жолаушылар Көкше баурайындағы Бурабайға жайлы да жылдам пойызбен барып қайтатын болады. Қала маңындағы тасымал акционерлік қоғамы Елордадан сұранысы мол Бурабай шипажайына қатынайтын қала маңы пойызын жолға шығарды. Астанадан шипажайға жұма, сенбі және жексенбі күндері қатынайтын пойыздың бағасы небәрі 945 теңге. Біздің қоғамға түсіп атқан қаттарда көп болды. Мысалы, бұл осы состав тек қана 3 күн Бурабайға барып қана қоймайды, тағы 3 күн Павлодарға барады, Астана Павлодарға. Жаңа вагондардағы орындықтар өте жайлы. Жолаушылардың Бурабайға барғанша теледидар көріп, көз шырымын алып ұйықтап алуына, тіпті еркін отырып тамақтануына жағдай жасалған. Бір вагонда соңғы үлгідегі заманауи 2 биодәретхана мен ауа баптағыш орнатылған. Бұрын пойыздар өте нашар еді, ыңғайсыз еді, иығымыз ауырып. Қазір қарап тұрмын, жақсы отырып демалып баратынымызға қуаныштымын. Қазақстанда жасалған пойыз алдағы уақытта Бурабай мен Астананың арасында бір мезетте 500-ге жуық туристі тасымалдамақшы. Бүгінгі қуаныштан Қазақстанның құрметті темір жолшысы Ырыстайжи де тыс қала алмапты. Темір жолда да өзгеріс болып жатыр. Өзімізден вагон шығып жатыр, өзімізден локомотив шығып жатыр. Мінекей қандай пойыздар енді бүкіл үлкен қалаларға жіберіліп жатыр. Осылайша 300-ден астам жолаушысы бар алғашқы су жаңа пойыз Бурабайды бетке алды. Жолаушыларға керемет көңіл күй сыйлаған қала маңындағы тасымал акционерлік қоғамы алдағы уақытта барлық бағыттағы пойыздарды да жаңалап шықпақ ниетте. Айдар Сидазым, Санат Иманғали, Информбюро, Астанадан.
Соңғы жылдары мектеп оқушыларының спортқа деген қызығушылығы күрт төмендеп кеткен. Себебі еліміздегі бірқатар білім ұяларында әлі күнге спорт зал жоқ. Ал 55%-ында дене шынықтыру мұғалімдеріне сабақтан тыс жұмыстарға үшін жүргізетін қосымша ақы төленбейді. Оның үстіне оқушылардың дене спорт залдардан гөрі компьютерге телміріп, интернет клубтарда уақыт өткізгенді ұнататын көрінеді. Спорт агенттігінің төрағасы Ерлан Қожағапантың айтуынша, мектептерде дене шынықтыру сабақтары 2 сағатқа дейін қысқарып кеткен. Сабақтан тыс уақытта спорттық шараларды жүргізген үшін мұғалімге айына төленетін 7964 теңге білім беру ұйымдарының тек 45%-ында ғана төленіп отыр. Ал білім және ғылым министрі Бақытжан Жұмағұлов бұл түйткілдерді жоққа шығара алмады. Керісінше, ол агенттікті қолдап, ешбір оқушыны қинап спортпен шұғылдандыра алмаймыз деп қынжылды. Мән-жайға қаныққан премьер-министр Серік Ахметов агенттікке мүдделі органдармен бірлесе отырып, дене шынықтыру және спорт туралы заң жобасын жаңа редакцияда белгіленген уақытта енгізуді және мектептерде аптасына 3 сағат дене шынықтыру сабағының міндетті түрде өткізілуін тапсырды. Обязательное занятие неделю 3 часа. Мәселені басқаша шешу керек. Аптасына 3 сағат дене шынықтыру міндетті түрде өткізілуі тиіс. Балалардың аптасына 3 сағат дене шынықтырумен айналысу мүмкіндігі болу үшін әкімдерді білім беру құрылымдарын 2015 жылға дейін спорт нысандарын қажетті стандарттарға дейін жеткізуге міндеттеу қажет. Ал олимпиада чемпионы Светлана Потапедованың саусағына алтын сақина салынды. Спортшы қыздың өмірлік жары сіл темірден әлем чемпионы Владимир Седов. Жас жұбайлардың некесі Талдықорғандағы қалалық неке қию сарайында өтті. Қалындық көйлегі ресей дизайнерлерінің арнайы тапсырыспен тіктірілген. Ал халыққа қара шашты бой жеткен болып танылған чемпион қыз шаш түсін сарыға бояған. Үйлену тойына жұптың әріптестері мен жақындары және спорттағы жаттықтырушылар келген. Өңірден шыққан спортшы арудың тойына облыс әкімі Аңсар Мұсаханов балайына деп 750 мың теңге сыйға тартты. Сондай-ақ жұбайлар қуанышты күндерінде президенттен де құттықтау хатын алды. Қасиетті Рамазан айының орасан ұстауға таңнан күн батқанға дейін ниет еткендерге жағымды жаңалық. Біздің арнамыздың ресми логопедінің тұсында ораза ұстағандарға елімізде 22 қаланың ақшам намазынан яки ауызашардың уақыты көрсетіліп тұрады. Және күннің батуына орай ол мағлұмат күнделікті жаңаланып отырады.